Әліппесін құшақтап алып мектепке барғысы келген Алпамыс Балақай көпшіліктің есінде болар. Фильмдің жарыққа шыққанына 40 жыл толса да өз көрерменін еш жалықтырған емес. Киноның сценарийіне белгілі кинорежиссер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қанымбек Қасымбековтің басынан өткен жағдайлары арқау болған. Режиссер бір естелігінде: «Бұл фильм менің бір тұтас өмірім. Мен әкемнің 60-қа келген шағында дүниеге келген ерке болып өскен баласымын» деген екен. Абдулла Қарсақбаевтың ізімен келген Қанымбек Қасымбеков 71 жасына қараған шағында дүниеден озды. Белгілі кинорежиссердің құрметіне орай әріптесіміз дайындаған арнайы бейнематериалға кезек береміз. Қанымбек Қасымбекұлының шоқтығы биік туындысының бірі «Шоқпен шер». Бұл фильм Монте-Карло қаласында өткен дүниежүзілік кинофестивальде режиссерге бас бәйге «Күміс нимфа» сыйлығын алып берді. 1973 жылы Ташкентте өткен телевизиялық фильмдердің бүкілодақтық кинофестивалінде КСРО кинематографистерінің жүлдесін де алды. 1974 жылы «Шоқпен шер» фильмі Ленин комсомолы сыйлығын иеленді. Ұлттық бояудың шебері еді. Ұлттық болмысты. Және де енді мінекей біз Абдулла Қарсақбаевты қазақ бала киносының режиссурасының атасы деп есептесек, бұл соның ізбасары. Сәлем, Монти. Сәлем, Азамат. Қалың қалай? Жақсы. Сен қалың қалай? Жақсы. Монти, саған қасқыр иттің күшігі керек пе? Кәне көрсетші, бәрі қасқыр ма? Иә. Қанымбек Қасымбекұлының «Саған күшік керек пе» фильмінде марапаттан құралақан емес. Шәкен жұлдыздары байқауында балалар тақырыбындағы ең озық туынды 2004 жылы Сочиде өткен халықаралық кино Таврик балалар кинофестивалінде ең ізгі фильм арнайы жүлдесін алды. Басқа түсі баспақшы деген. Құдай басқа салған соң көнесің. Атамекенімізден безіп бізде көшіп келдік. «Қоштасқым келмейді», «Қызыл отау», «Жамбылдың жастық шағы» секілді картиналарда қазақ киносының алтын қорын байытты. «Жамбылдың сүйген қызы» бұрынды іздегенде, оғысының мен қаншама жүздеген қыздар жаңа байқауға келді. Біз кастинг дейміз, соған келгенде ешқайсысын ұнатпады. Сол кезде мен айттым, бұл не сонда? Қанеке, қалайда бітіру керек қой, жылдан бірақ табу керек қой. Келмей тұр деді. Сонда бір қыз келгенде жаңа бұрынның рөліне, міне мынау ең осы бұрын болады, және ұлттың барлық қасиеті мына қыздың бетінде, айнасында, ішкі дүниесінде тұр деді. Оның суреткерлігі осында жатыр. Киногерлер «Қоштасқым келмейді» фильмінде Қанымбек Қасымбекұлының актер таңдаудағы қырағылығын танытты дейді. Кіршіксіз сезім мен адал махаббатты ту еткен картина кез келген жанның жүрек қылын шертпей қоймайды. Кішкентай балам мына кезде таңғы алтыда тұрып алып таяқпен түртіп отыратын тұр деп сонысын ұнатпайтынмын мен. Баламын ғой енді. Содан кейін мен жалпы театр анимусқа түсуіме де сол себепкер болған сол кісі. Киноға қызығуыма, жалпы киноға түсім. Ең бірінші мен ол кісіге қарыздарым, неге десеңіз, бала кезімдегі бейнемді мәңгілік бір ұмытпасқа алып қалғанына. Оңға жуық директі және көркен фильм мен қазақ киносының дамуына елеулі үлес қосқан тұлғаның халқына бергенінен берері әлі де көп еді. Таста 40 жыл бойы кино саласында тер төгіп, дүниежүзілік кинофестивальдерде қазақ балалар киносының мәртебесін асқақтатқан Қанымбек Қасымбекұлының тұлғасы халқы барда қашанда биік.